Ал Иранда кылмыскерді дарға асу рәсіміне жиылған жұрт алдында күтпеген жағдай болды. 7 жыл бұрын кісі өлтірген үшін Балиал есімді сотталушы өлім жазасына кесілген болатын. Жазасын тартуға санаулы сәттер қалғанда оның қолынан қаза тапқан адамның анасы көпшілік алдында олын өлтірген кылмыскерді кешіретін айтқан. Жалпы Иран заңдары бойынша құрбан болған адамның туыстары оны өлтірген кылмыскерге рахымшылық жасау құқығына ие. Дей тұрғанмен Балиал бостандыққа шыға алмайды.